Жұбайлар шаттығы. Мұхаммед Ахмад Канган. Үйленудің мән мағынасы. Ислам дінінде үйленуді шариғат тыйым салатын, тосқауыл болмаған жағдайда ер кісінің әйелді және әйел адамның ерді пайдалануына рұқсат ететін келісімді атайды. Бұған синоним ретінде неке, никах сөзі де қолданылады. Ол қосылу, кірісу деген мағынаны білдіреді. Неке қию ең абзал келісім. Неке екі кісінің сүйіспеншілік, мейірімділік жібімен байланып, ұрпақ көбеюіне, жұбайлардың зинадан сақтануына себепші болады. Үйлену үкімі. Үйлену пайғамбарымыздың Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам сүннетіне жатады. Әнәс ибн Мәлик, Аллах оған разы болсын, риуаят еткен хадисте, құлшылыққа берілген 3 адам пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам әйелдерінің үйіне Аллах елшісінің Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын ғибадаты жайлы сұрап келді. Пайғамбардың Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам амалдары туралы баяндалғанда олар мұны аз деп ойлап, пайғамбар мен Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам салыстырылатындай біз кімбіз? Аллах ол кісінің өткенде де келешек күнәларын да кешіріп қойған болса десті. Біреуі мен үнемі түнде тұрып намаз оқимын десе, екіншісі мен үзбей ораза ұстаймын, ешқашан аузымды ашпаймын деді. Ал үшіншісі мен әйелдерден шет жүремін, үйленбеймін деді. Мұны естіген Аллахтың елшісі, Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын, оларға келіп, сендер осылай да осылай дедіңдер ме? Аллахпен ант етейін, мен іштеріңдегі Аллахтан ең көп қорқатын тақуаларыңмын. Сонда да намаз оқимын, ұйықтаймын, ораза ұстап ауыз ашамын және әйелдерге үйленемін. Кім менің жолымда қаламаса, менің үмбетімнен емес деді делінген. Кім менің жолымда қаламаса деген, кім менің істеген амалыма қарсы шықса, менен емес, яғни жеңіл, таза дінді ұстағандар қатарында бола алмайды. Өйткені ол бұйырылмаған амалдарды істеп, өзіне қиындық жүктеп алады. Сондай-ақ пайғамбарымыздың Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам бұл сөздің мағынасында кімде-кім өзінің ғибадатын пайғамбардікінен Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам артық санап, оның жолына қарсы шықса, оның үмбетінен емес, яғни мұндай сенімді білу кәпірлікке алып барады деген ой жатыр. Ислам шариғатында некеге адамның жағдайына және халіне қарай 5 түрлі үкім беріледі. Бірінші, парыз. Өзінің нәпсісін тия алмай, зина жасап қоюдан қорыққан, үйленуге қаражаты бар адамға үйлену парыз болады. Сондай-ақ адамда төмендегі жағдайлар белең алса, оның үйлену парыз саналады. Бірінші, үйленбеген жағдайда зина жасап қоятындығы анық болса, адамның шахуатын әлсірететін ораза ұстауға шамасы келмесе, мәһр төлеуге және әйелін қамтамасыз етуге жағдайы болса. Екінші, сүннет. Үйленбеген жағдайда зина жасаудан өзін тия алатын болса, бірақ шахуатын басу үшін үйленуді қаласа, ол адамға үйлену сүннет. Харам. Егер үйлену адамның шариғат тыйым салған харам істерді орындауына себепші болатын болса, немесе өзінің ерлі зайыптық міндеттерін орындай алмайтын кемшілігі болса, оған үйленуге болмайды. Себебі ол үйлену арқылы басқалардың құқықтарына қол сұғады. Төртінші, мәкрух. Егер үйлену оған шариғат тыйым салғанды орындауға анық себепші болмағанмен, сондай қауіп болған жағдайда үйленудің үкімі мәхрух болып саналады. Мүбәх. Егер адам зина жасаудан өзін тия алатын болса, және үйленуді қаласа, оған үйлену мүбәх. Сүннет пен мүбәхтің айырмашылығы, шахуатын басуды және ұрпақ қалдыруды ниет етіп, үйлену сүннет, ал ниет етпесе үйлену мүбәх болады. Үйленудегі мақсат. Үйлену пенделер үшін пайдалы, үлкен мақсатқа бастайтын, Аллах тағала жолға қойған ұлы да берекелі келісім. Үйленудегі негізгі мақсат екеу, ұрпақ сүю және харамнан сақтану. Біріншісі ұрпақ. Отау құруға ниет еткен адамның алғашқы мақсаты Аллах тағалаға құлшылық қылатын, өзі дүниеден өткенде артынан дұға жасайтын,
шаңырағының түтінін жалғастыратын игі ұрпақ қалдыру, яғни перзент сүю. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам бізге үйленуге әмір ететін және үйленбеу ниетінен қайтарып, көп туатын сүйкімді әйелге үйленіңдер. Өйткені қиямет күні мен сендермен бірге басқа пайғамбарлардың алдында көп болып тұрамын деген. Бұл хадис Әнәс ибн Мәликтен, Аллах оған разы болсын, риуаят етілген. Пайғамбарымыздың Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам көп туатын сүйкімді әйел деген сөзі көп баланы дүниеге әкелетін, жақсы қасиеттермен, көркем мінез құлқымен күйеуіне өзін жақсы көрсете білетін сүйкімді әйел дегенді білдіреді. Ал көп болып тұрамын деген сөзінің мәні қиямет күні пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам үмбетінің көптігімен өзге пайғамбарлар алдында қуанып тұрады. Өйткені кімнің үмметі көп болса, сауабы да соғұрлым зор келеді. Үйленудің осынау ұлы мақсатында Аллах тағала жұбайларыңнан сендерге балалар, немерелер келтірді, яғни пайда болдырды деп айқындайды. Екіншісі харамнан сақтану. Үйленудегі негізгі мақсаттарының бірі тек қана тән құмарлығы мен қажетін өтеуге ғана емес, сонымен қатар зина және басқа да әдепсіз іс-әрекеттерден сақтану. Демек, үйлену ұстамдылықтың артуына септігін тигізеді. Бірақ харамнан сақтану тек ниетке байланысты болғандықтан, бұл екеуін бір-біріне айыруға болмайды. Себебі егер адам қайта жыныстық қатынас жасап тек қана құмарлығын басумен шектелсе, онда оның жануарлардан айырмашылығы қайсы? Ендеше еркек пен әйелдің бас қосуының үлкен бір мақсаты болуы тиіс. Бұл құмарлықты басу мен харамнан тыйылу үшін халал жолмен қосылу. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам осы мақсатқа үндеген. Абдуллах ибн Масғуд, Аллах оған разы болсын, Аллах елшісі, Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын: ей жас жігіттер, араларында кімнің үйленуге шамасы келсе үйленсін. Өйткені бұл көзді төмен қаратып жыныс мүшелерін сақтайды. Ал кімнің шамасы келмесе, онда ораза ұстасын. Өйткені ораза оны әтек еркектің халіне түсіреді, деді деген. Яғни үйлену мен оның жүгін көтеруге шамасы жеткен жыныстық қатынас жасауға жарамды жігіт үйленуі керек. Өйткені әйел алу басқаға көз салудан сақтап, тәнді харам істен қорғайды. Ал кімнің бұған шамасы жетпесе, онда ораза ұстасын. Себебі ораза құмарлықтың күшін басып азайтады. Ал хадисте пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам Аллах тағаланың пенделеріне бөтен әйелге қарауға тыйым салғанын, зина және басқа да әдепсіз іс-әрекеттерден жыныс мүшелерін сақтау керектігін ескерткенін баяндайды. Жабир ибн Абдуллах, Аллах әкесі екеуіне разы болсын, Аллах елшісі, Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын: егер сендердің біреулеріңе әлдебір әйел ұнап, көңілі ауса, дереу өз әйеліне барып ләззат алсын. Өйткені бұл оның көңілдегі құмарлық сезімін басады, деді деген. Ал төсек қатынасы құмарлығын басу үшін ғана үйленгендердің бұл бас қосулары тек өздерінің шахуатын, құштарлығын арттыра түсуінен басқа ешқандай да оң нәтиже бермейді. Бұл оларды өз әйелдерімен ғана шектелмей, тіпті харам істерге ұрындыруы да мүмкін.